Қанат Бозымбаев президенттен не үшін сөгіс алғанын ұмыта бастаған сыңайлы. Былтырғы жұмысын қорытындылап, биылғы жоспармен бөліскен энергетика министрі бүгін еш қысылмастан көмір тапшылығы болған жоқ деп айтты. Бензин тапшылығы болады деп, көмір тапшылығы болады деп пландап отырған жоқпыз. Біз ойлаймыз, ешқандай бензиннің және көмірдің тапшылығы болмайды. Жалпы көмірдің тапшылығы болған деген сөз, ол жалған нәрсе, тапшылық деген сөз болмаған. Бүгінгі есебінде Қанат Алдабергенұлы көмірді біз бөлдік, жергілікті әкімдіктер дұрыс ұйымдастыра алмады деді. Ал бензиннің тапшылығын болдырмау үшін биыл 1 миллион 200 мың тонна мұнайды артық өңдемек екен. Осылайша ішкі нарықты 90%-ға қамтымақ, яғни бұған дейінгі 30%-дық импортқа тәуелділіктен құтыламыз деген сөз. Сондай-ақ министр журналистерге баға қымбат деп шуламас бұрын әлемдік рейтингке қарауға кеңес берді. Бұл тізімде біздің ел бензині арзандар қатарында екен. Бозымбаев мырза Иран, Сауд Арабиясы мен Түркменстанда бензиннің бізден арзан екендігін басқа қырынан қарау керек деп түсіндірді. Біреулер айтады, Еуропаға салыстыруға болмайды, өйткені зарплаталар басқаша. Әрине, Түркменстанмен салыстыруға да болмайды, Иранмен салыстыруға да болмайды.